Қайырлы таң, қымбатты телекөрермен, арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Бастаған істеріңіз берекелі болсын. Осы орайда біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан алғашқы қадірлі қонағымыз бар. Ендеше таныстыра өтейін. Сізбен біз біргеміз қоғамдық бірлестігінің төрағасы Әскербек Оспанов мырза бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Біріншіден осы Шымкент қаласын жалпы тұрғындарына және де басқа аумақтардың тұрғындарына жалынды сәлем. Бүгінгі таңдарыңыз сәттілік, бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Екіншіден мені арнайы осы таңғы бағдарламаға осы оңтүстік Қазақстан Шымкент телеарнасына арнайы шақыртқан үшін мында бір алғысымды білдіремін. Сізге де алғысымызды білдіреміз, Әскербек аға. Енді таңертең ерте оятып алмадық па? Жоқ, бәрі керемет ойдағыдай. Таңыңыз қалай атады? Бүгін ерте оянған жоқсыз ғой? Ой, күнделікті енді халыққа қызмет жасап жүрміз. Иә. Қалай айтсам болады? Бізде қалыпты ғой. Қалыпты. Таң азында ерте тұру қалыпты. Енді таң намазынан бастаймын ғой, 5 уақыт намазданамыз. Тамаша. Намазды таңнан бастаған осындай ағаларымыз көп болсын дегіміз келіп отыр. Дұрыс айтасыз өзі. Ризықтың барлығы несібен бәрі таңертең ғой өзі. Иә. Енді біз қояйық. Енді біз сіздің осы сізбен біз біргеміз атты қоғамдық бірлестігінің төрағасы екеніңізді білеміз. Осы қоғамдық бірлестік туралы айта кетсеңіз, өз атауының өз ерекше екен. Сізбен біз біргеміз. Біз біргеміз. Қай жылы құрылды, тарихына үңілсек? Қысқа-нұсқа мен өзімді сіздер атап отырсыздар, мен өзімді таныстырып өтейін. Шымкент қаласының сізбен біз біргеміз қоғамдық бірлестігінің төрағасымын. Жалпы біздің ашылғанымызға енді бір жыл толайын деп жатыр, Алла қаласа. Бізді осы бір жылдың ішінде үлкен ауқымда мүмкіндігі шектеулі жандарға үлкен қолдаулар көрсетіп келе жатырмыз. Жалпы тек жақсылық. Өзім тарапынан төраға ретінде өмірлік өзім бақытым, күніне бір кісіге сауап істесем, сонымен нәр алатын кісінің біреуі. Күнделікті бір кісіге сауап істемесем, мен көңілім толмайтын адаммын. Жарайсыз. Тағы айтар болсам, бізде бірлестігіміз үлкен іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Жалпы мүмкіндігі шектеулі жандардың жақында мейрамын атап өттік Шымкент қаласында. Екіншіден біздің ерекшелігіміз қазіргі таңда бізде осы өзіміздің бірлік сияқты Шымкент қаласында 150 бірлестік бар. Жалпы мүгедектігі бар азаматтарға қолдау ретінде басқа бірлестіктердің мен жан-жақты жұмыс атқарылатқанын өзім көзім жетті. Юстицияға барып біздің бірлестікті ашып болғаннан кейін жалпы саны 150 бірлестік бар екен. 150 бірлестіктің категорически бәрі деп айтсам болады, өйткені ол бірлестіктің бәрі өзінің жеке басын жаңағыдай кәсіп ретінде ақша табу мақсатында жұмыс жасап жатқан жайты бар. Ал біздің бірлестік мұқтаж жандарға қолдау көрсетіп бітпей жатқан мәселелердің шешіп беруге қолдау көрсетіп, шын жүректен, иә. И одан кейін біз өзіміз осы бірлестіктің атынан Шымкент қаласының озырлы мекемелерін 19 мекеме меморандумға тұрғанбыз. Ерекшелігіміз сол, бізде қазіргі таңда мемлекетте жалпы мүмкіндігі шектеулі жандарға үлкен қолдау көрсетіп отқан жайты бар. Бізде қазіргі статистика бойынша мүгедектігі бар азаматтар қоғамнан тыс келе жатқан жайты бар. Соларға қоғамнан тыс қалмасын деп оларға қолдау көрсетіп көмектесіп жүрген жайтымыз бар. Қазіргі таңда ол кісілердің жалпы дені сау кісілермен бірдей ұғымда бірдей мүмкіндік жүрсе деген бақытпен біз қолдау көрсетіп жүрген жайтымыз бар біздің бірлестіктің атынан. Бәрекелді, жарайсыздар. Қоғамдық бірлестікте қанша мүшеңіз бар? Бірлестікте 15 кісі бар. Бізде 15 кісінің көбісі жаңағы бірінші топта, екінші топта мүмкіндігі шектеулі жандар. Жалпы өзім бірінші топта мүгедек статусым бар. Өзімді қысқа-нұсқа таныстырып өтсем, мен алдын денім сау болған жігітпін. 2016-та бір жағдайлар мен қалай айтсам болады, ойдан келмеген көшеден жұмыстан қайтып бара жатқан кезде шальни пуля дейді ғой, сол шальни пуля тиіп содан денсаулығым айырылып, сол жағым инсульт болып
постельный режимде біраз жатып қалған жайтым бар. Содан кейін мен мүмкіндігі шектеулі жандарға жалпы өзім қиналған сәттерім есіме түседі. Сол сәтте мен сол кісілерге қолдау көрсетіп, жүздерінен күлкі көріп, нәр алатын кісінің біреуісі өзім болам Оспан Маскербек. Соларға қолдау көрсетіп, жақын болып көмектескім келіп тұрады. Қазіргі таңда осы қоғаммен, қоғамдық бірлестікпен бірге өзім номер 4-ші әлеуметтік 16 орталығында жұмыс жасаймын 2019-дан бері. 16 орталығында қызмет жасаймыз, әлеуметтік салада отырамын, жалпы өзім жұмыс жасап, қызмет алушылармен қоян-қолтық жұмыс жасап, екі бағытта жұмыс істеп келатқан жайтымыз бар. Жақсы. Енді Әскербек аға, осы жақында сізбен біз біргеміз қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен мүгедектігі бар азаматтарға тимбилдинг өткізілді, иә? Осы жайында айтып өтіңізші, осы шара жайында. Негізі жылда аталып өтілетін өз Қазақстанның өз арнайы бекітіп қойған мейрамы мүмкіндігі шектеулі жандарға. Оны қазіргі таңда біз Шымкент қаласында негізі мүгедектігі бар азаматтардың мейрамы деген сөзге өзім категорически қосылмай деген. Қарсыз ғой. Иә, қосылмаймын. Себебі рухы күшті адамдар күні деп атасақ, нұр үстіне нұр болатын. Ой, тамаша. Сол бағдарламамен рухы күшті адамдар деген бағдарламамен мен өзім арнайы осы Шымкент қаласының 16 орталығы және де Зағипжан орталықтары тағы қосар болсам, номер 19-ші Шымкент қаласында спорттық мектеп школасы спортпен айналысатын сол орталықта ФТЕК бар бізде мысек. Сол ФТЕКтің қызметкерлерін және де әлеуметтік салада қызмет атқарып келетін мүмкіндігі шектеулі жандарын жалпы жарысқа деген құлшынысын ашып, өмірге деген көзқарасын ашу бойынша осы рухы күшті адамдар күніне арнайы тимбилдинг тақырыппен спорттық шара өткіздік. Өзім жалпы осы спорттың негізгі мақсатын тимбилдинг деген өз ұғымы команда құрайды деген мағына білдіреді. Сол команда құрап осы Шымкент қаласының мүмкіндігі шектеулі жандарын бәрін бірге басын қосып Шымкент қаласының төрағаларымен ақылдасып осындай іс-шара өткіздік деген жалпы өзім ойымда сондай ұғым болып жүрген. Күндердің күнінде өзім жоспарымды өзім жазып жүрген уақытында жалпы жаңадан сайланған Шымкент қаласының әкімі Ғабит Сыдықбек деген ағамыздың халықпен кездесу кезінде сол кісінің алдына кіріп өзім ойымды ұсынған болатын. Жалпы Шымкент қаласының әкімі жобамды қуана-қуана қабылдады, қолдаймын, мүмкіндігі шектеулі жандарын мен қолдаймын деп сөзі болды. Сөйтіп өзім ұсынғаннан кейін Шымкент қаласының басқарма басшыларымен жаңа мен атап өттім ғой, 19 мекеменің меймандарын отырғанын. Сол кісілермен әлеуметтік басқарма басшысы Нарбекова Балмажан Болатқызы және де спорт басқармасының басшысы Тұманбаев Бауыржан, тағы да басқа да кәсіпкерлер орталығы болды, спонсорлықпен сұранатын. Басқа да басшылар болды ол жақта, басқарма басшылары. Солармен тақылап, ол кісілердің көңілінен шықты, рухы күшті адамдар күні деген атауының өзі ерекше екен деп, тимбилдинг деген атаудың өзі де ол кісілерге ұнады, жалпы қолдады. Осы спорт барысында дайындық өте керемет болды, үлкен ауқымды спорттық шара өтіп, сол жерде мүмкіндігі шектеулі жандардың жетістікке жеткенін көріп, спортқа деген қабілетін ашылғанын өзім көрдім. Жалпы бәрін көңілінен шықты, сол жерде спортқа қатысқан жүлдеге жеткен кісілерге үлкен ауқымда сыйлықтар болды, және кубок болды, медал болды, марапаттау болды. Сол спорт барысында іс-шарамыз біткеннен соң жалпы сол жақта Шымкент қаласының 70-ге жуық мүмкіндігі шектеулі жандар спортқа қатысты және де 30 шақты көрермен болды. Сол кісілердің сол іс-шарамыз біткеннен кейін өзіме кеп және спорт басқармасының басшысына кеп ұсынды. Осыны жылда традиционный қылып
өткізсек қалай болады бізге? Бірінші рет ауқымды болып отыр. Біздің көңіліміз өте керемет болды. Бұндай іс-шара біздің Шымкент қаласында бірінші рет өтіп отыр. Біз қуаныштымыз деп үлкен кісілер, жаңа зағип жандар, көз көрмейтін кісілер кеп алғысын білдіріп, қуанып, ұсынысын айтып кеткен жайты бар ол жақта. Енді Алла қаласа қазіргі таңда Шымкент қаласының жаңа басқарма басшыларымен ақылдасқанда өзіміз традиционный қылып жылда осы мейрам қарасында жылына бір рет өткізіп отырамыз деп о кісілерді келісім берді. Алдағы уақытта үлкен ауқымды қылып өткізсек деген енді ойымыз бар. Қандай спорт түрлерінен өтті? Жалпы спорт түрінен ол жақта бірінші рет өткізгеннен соң бізге кішкене немене қобалжу болды. Біз мүмкіндігі шектеулі жандармен жұмыс жасаған кезде спорттың жеңіл түрлерінен бердік. Шахмат, шашка, дойба, тоғызқұмалақ үш түрінен бердік. Және де сол спорт барысында жаңағы басқарма басшылары жаңағы қайырымдылық ретінде қолдау көрсетіп спорт барысында спорттық іс-шарамыз таңғы сағат 10-да басталып кеш сағат 5-ке дейін болды. Жалғаса обед уақытысында жаңағы басқарма басшысы, спорт басқармасының басшысы бізге өз тарапынан қайырымдылық ретінде бір мезгіл тамақ берілді. Басқарма басшылары өз тарапынан жаңағы хаттаманы алып келді, бауырсақтарын алып келді, сусындарын алып келді. Үлкен дастархан, енді ана жерде дастархан керемет жайылды. Ол кісілердің қуанышын мен сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Өте керемет өтті. Ой, тамаша. Дәл осы шараға біздің телеарнадан бұрындық болып, бірге біздің әріптестеріміз де қатысқан болатын. Дәл сол шара жайында дайындалған бейнесюжетті біз қазір экранға беріп, бірге тамашаласақ. Спорттық сайыс номер 19-шы мүгедектігі бар азаматтарға арналған спорт мектебінде өтті. Додаға оқу ордасының спортшыларымен қатар зағип, тірек қимылы бұзылған 70 азамат қатысты. Олар шахмат, шашка, дойбы мен тоғыз құмалақтан бақ сынады. Мүмкіндігі шектеулі жандардың осы мейрамына қарасты көп мүмкіндігі шектеулі жандар жүздеріне күлкі көріп, жаңағы жүлделі приздарға жеткен спорттан ат салысып, спортқа қатысып, көңілдерінен бұл шараның көңілдерінен шығып, жүлделі марапаттарға жеткеннен кейін сол кісілердің жүздеріне көргеннен кейін мен өзім нәр алдым. Сайыста топ жарғандар демеушілер ұсынған түрлі сыйлыққа қол жеткізді. Командалық және жеке сайыстарда оза шапқандар кубок, медаль және алғыс хаттармен марапатталды. Белсенділігі артып, психологиялық қолдау көрген азаматтардың қуанышы да ерекше болды. Жылда өткізетін қылып осы мейрамда қолдау көрсетіп, алдағы уақытта осы біздің сізбен біз біргеміз бірлестіктің атынан және басқа да қоғамдық бірлестіктердің төрағаларымен қосылып Шымкент қаласында үлкен ауқымды спорттық іс-шараны өткізіп, мүмкіндігі шектеулі жандардың көбісі жаңағы үйде шыға алмай жатқан жандарды үйлерінен шығарып спортқа деген қабілетін ашу мақсатында іс-шарамызды өткіземіз. Мүгедектігі бар азаматтар қоғаммен тең өмір сүруіне қолдау білдіру мақсатында өткен шара дәстүрге айналмақ. Алғашқы шарада қатысушылар Түркістан сарайының Берік пен Гүлнар дуэтін тыңдап, Тәттімбет Керейдің өнерін тамашалады. Я қымбат көрермендер, сіздермен бірге таң нұр ақпарат сазды бағдарламасы, сіздермен тағы да таныстырып өтсек, бізбен бірге, сізбен біз біргеміз атты қоғамдық бірлестік төрағасы Әскербек Османов ағамыз. Біз жаңа тамаша сюжетті тамашаладық, өзі көрініп тұр, өзі іс-шараның өте керемет жоғары деңгейде өткені, жүздерінен қуанышты көріп отырмыз, қандай керемет. Өзі жаңа атауының өзі ерекше екен, сізбен біз біргеміз, ал одан бөлек іс-шараны да ерекше атапсыздар, рухы күшті адамдар деп. Осы атауды кім ойлап тапты? Мен өзім ойлап таптым. Жаңағы мүмкіндігі шектеулі мүгедектігі бар азаматтардың мейрамы деген атау өте мен көңілімнен шықпады. Өткен себебі бізде жаңағы ол кісілер қазіргі таңда аяқ астынан денсаулығынан айырылып өмірмен қатты арпалысып
алға деген мақсатын қойып, сол жетістікке жету үшін рухы күшті кісілер деп өзім атағым келді. Рухы күшті кісілер. Өмірден жеңілмеу үшін. Осы қазірден де қысқа нұсқа мен өзім айтып кетсем, жаңағы мүмкіндігі шектеулі жандар атаудың өзі негізі жалпы дені сау, денсаулығынан айырылған кісілердің бәрі мүмкіндігі шектеулі жандар. Тек қана бізде Аллах қана мүмкіндігі шексіз деген ұғымда дұрыс айтасыз. Деген рухы күшті адамдар деген күніне деп өзім атау қойғам. Сәтім бар. Иә, мен сұраған себебім Әскербегі өзі біз осы телеарнада түрлі жобалар, түрлі мынау іс-шаралар өткіземіз ғой. Сол уақытта іс-шараны құрамыз, бәрі жақсы болады. Ал міне атауға келген кезінде сан соққа жан жақта мына журналистер, редакторлар барлығымыз жалпы айтқанда қандай атау қойсақ деп ойланып қаламыз. Сол уақытта біз сізге жүгінсек болады екен, қандай керемет ойыңыз ұшқыр екен көрініп тұр шынында да. Жақсы, енді Әскербек аға келіп, сізбен біз қоғамдық бірлестігінің жұмысымен, өтіп жатқан іс-шаралармен таныс болдық енді. Алда қандай жоспар бар? Қорытынды сұрақ болсын. Алда өзіміздің бірлестіктің комиссия мүшелеріміз бар, біздің үш комиссия мүшесі. Жалпы сол кісілермен ақылдасып, қазіргі таңда үйде аяқ астынан жаңағы денсаулығынан енді Аллах өзі сақтасын, жаңағы аяқ астынан ДТП-ға түседі, басқа да неше түрлі жағдайлар болып отқан жайты бар. Сол аяқ астынан жаңағы больницаға жатып қалып, больницадан кейінгі бірінші көмек ол кісілерге больницадан жаңағы реанимациядан шығады, реанимациядан кейін ол кісілерге қолдау ретінде ары кетсе больницада бір ай, екі ай ұзағынан жатар, одан кейін үйге барады, ол кісілер үйге барғаннан кейін өмірде бірінші рет денсаулығынан сондай жағдай түсіп жатқан жайты болған екен, уже үйге келгеннен кейін уже қара түнек кіре бастайды ол кісілер, өз өздерінің рухын сындыра бастайды. Сол кісілерге қолдау ретінде біз арнайы жаңағы команда құрып, сол кісілерге өз өздерінің қолдау көрсету, өз өздерінің тастамау мақсатында өмірге деген көзқарасын ашу, және де жаңағы төсек тартқан кісілердің көбісі жаңағы жаңадан денсаулығынан айырылған кісілер. Жаңағы бізде коляска таянып қалады ғой, памперс, кататор, және де жаңағы резко движение істеуге болмайды ол кісілер. Сол бағыт бойынша арнайы біз экстренный команда құрып, сол кісілерге мотивация беру мақсатына команда құрып, алдағы уақытта сондай жұмыс жасаймыз. Ұзының мекемелерімен ақылдасып, бұл кісілер қолдау көрсетсе, нұр үстіне нұр болады. Себебі бізде қазіргі да аяқ астынан денсаулығынан айырылған кісілер, және де жаңағы мүмкіндігі шектеулі жандардың үйден шыға алмай отырған қаншама кісілер бар. Сол кісілерге өмірге деген бағытын ашып, спортқа деген қабілетін ашып, тек қана спортпен ден саулығын жақсарып, қол аяғы істеп кететін жайты бар. Сол себепті ол кісілерге қолдау керек деп өзім жалпы ұсынамын. Ой, тамаша. Әскербек аға, шынында да сіздердің істеп отырған жұмыстарыңыз, алдағы жоспарларыңыз ауқымды екені көрініп тұр. Сіздерде азаматтар көп болсын. Бұл тағдыр әрқашанда бізді сынайды. Бір кем дүние деп айтып жатамыз ғой өзі. Әрқашан істеріңіз өнімді болсын. Азаматтар көп болсын, қиындыққа мойымаңыздар. Біз әрқашан байланыстамыз, бізден қолдау болатын болса, біз әрқашан көмектесуге дайынбыз ағасы. Мынау енді біз енді сүбелі сұхбат жүргіздік, мынау қоғамдық бірлестікпен таныстық, сізбен таныстық. Енді сізден бір көрермендерге бізді көріп отырған барша қазақ еліне бір өзіңізден бір таңғы тілек болсын. Таңғы тілек. Ал құрметті жалпы Шымкент қаласының тұрғындары, және де жаңа мен амандасқан кезде басқа да аумақтың халықтарына жалпы дендерің сау болсын, ешқашан да ауырмаңыздар. Мен осы сәтті қолдана отырып, мен сіздермен қоштаспаймын, жақсылықта кездесейік деп мен өз тарапымнан сөйтіп айтқым келеді. Өйткені қош сау болыңыздар деген сөздің ұғым өзі ерекше. Себебі қош сау болыңыз деген мағынан жаңағы
түбіртегі өте ерекше. Бір қателік кетсе, жаңа қош сау болып, бір-біріміз көре алмай қалатын жайт болып қалады. Сол үшін мен сіздерге тілерім, ешқашан да ауырмаңыздар, қайда жүрсеңіздер аман болыңыздар, өсіріп жатқан бала-шағаларыңыздың жемісін көріп, осы жалған өмірде тек бақыт тілеймін жалпы өздеріңізге. Сіздерге рахмет. Мені осынша таңғы бағдарламаға шақырғандарыңызға. Жалпы жаңа мен өзім бірінші сіздердің эфирлеріңіз кірген кезде кішкене қобалжу болды. Таңыңызды қалай қоядыңыз деп сұрақ қойғанда, жалпы негізі өмірде адам баласы тұрған кезде өмірде ең бірінші ұйқысынан оянған кезде төсегін жинаудан басталады. Өмірдің жұмысы басталған уақытта сен өзің төсегіңді қалай жинайсың, содан бастап өзіңді жұмысқа жолын ашылу мақсатында сондай жұмыстар жасай берсе деген ұғымдамын өзім. Жалпы барлықтарыңызға рахмет. Алдағы уақытта сіздермен біз біргеміз. Жалпы Шымкент қаласының қоғамдық бірлестіктерінің төрағаларын жалпы алдағы уақытта мен өзім тарапымнан шақырамын. Сіздермен біз бірге бірлесе отырып, мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдау көрсетіп, қазіргі таңда Шымкент қаласында 790-дай мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Сол кісілердің 18-ге дейін және 18-ден жоғары, ол кісілерге біз өз тарапымыздан қолдау болса, ол кісілерге өмірге деген көзқарас ерекше болады. Сол кісілер суицидке барып жатқан жайты бар, араққа беріліп кетіп жатқан кісілер бар. Сол кісілерге жалпы телеарнаның ар жағында отырған кісілерге, жолда кетіп жатқан мүмкіндігі шектеулі жандарға кішігірім қолдау көрсетіп жүрсеңіздер деген ұсыныс өз тарапымнан. Өйткені ол кісілер ортада жүрген кезде қысылатын жайты бар. Сол кісілерге жылы лебізбен көмектесіп жүрсе халық нұр үстіне нұр болар еді. Жалпы тек қана жақсылықта кездесейік. Рахмет басшаларыңызға. Әскербек аға, үлкен рахмет. Сіз мынау таңғы тілектесеңіз, таңғы тілекпен қосып өзіңіздің кеңестеріңізді беріп жібердіңіз. Кеңестеріңізді біз жадымызда әрқашан сақтаймыз, алғысымызды білдіреміз. Сіздерге сансыз сауаптар жазылсын. Әрқашан мойымаңыздар дегіміз келіп отыр. Бүгін таңғы эфирге келіп, бізбен сұхбат құрғаныңызға рахмет. Сізбен біз қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше сау болыңыздар дегіміз келіп отыр. Құрметті көрермен, біз осымен бағдарламамызды әрмен қарай әуелеткен әсем әнмен жалғаймыз. Арнадан алыстамаңыздар.